Құрметті көрермен, жақында әлеуметтік желіде жаңа видео шықты. Ол сан миллиондаған бейненің арасында жоғалып кетпейтіні сөзсіз. Өткен ол тарихи сәт, тарихи видео. Себебі ол қазақ әдебиетінің биік шыңы тау тұлға Мұхтар Мағауинмен болған сұхбат. Мінекей осы жұмысты дайындаған Ая Өміртай журналист бүгін бізге қонаққа келіп отыр. Және осы сұхбаттағы көп мәселе талқыланды ғой, енді соның ішінде бізге әсіресе қызығы әдебиет, мәдениет жайында айтылған сөздер. Мінекей осы сөздерге бір саралап өту үшін Мақпал Мұса ақын сізді шақырып отырмыз. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қалайсыздар, амансыздар ма? Рахмет. Ая ханым, жаңа жыл қалай басталды өзіңізде? Жаңа жыл сол бірден 2024 жылы жұмыс аптасы басталғаннан кейін жаңағы сұхбатты Халғыны каналының YouTube арнасына салдық. Содан кейін бірден осындай үлкен оқырман қауым толқыныспен, үлкен бір серпіліспен қарсы алды. Сол жаңа жылдық мерекенің соңы осындай үлкен талқылаулар болды. Сол сұрап жатқанда сол ғой, 2024 дәл осындай бір ауқымды шарамен басталған сияқты болып жатыр. Фейсбукта да көріп жатырмыз. Мақпал ханым, бұл жұмыстың енді маңызын айқындай түсу үшін өзіңізден бастайықшы. Ақын, жазушы үшін осы қазақ қоғамы үшін Мұхтар Мағауиннің дәрежесін тағы бір айқындап кетейікші, ол кім? Бүгін таңда ғана ақын Батырхан Сәрсенханның мақаласын оқыған едім, Егемен Қазақстан сайтына шығыпты. Осы даңқ туралы. Алып адам даңқын арқалап туады деген сөз ерекше ұнады маған. Өйткені Байрон, Гёте сияқты әлемдік классиктардың өзінің көзтірісінде мыңдаған оқырманның жүрегінен орын алғанын жақсы білеміз. Осындай бақыт Мұхтар Мағауиннің маңдайына бұйырған. Бақыт себебі көзінің тірісінде қалың оқырманның жүрегінен жол тапқан жазушы ретінде біз бағалаймыз, құрметтейміз. Осыншама уақыт аралығында соншама шығарманы, үлкен классикалық туындыларды, романдарды кешегі айтсақ, мысалы жаңағы Шыңғыс хан, бүгінгі айтып отырған Алтын орданы аяқтап жазып шығару 1465 деген сол Мұхтар Мағауиннен шықты ғой. Әрине. Сондықтан әдебиет үшін бұл үлкен олжа болғалы тұр. Бәріміз оқуға асықпыз. Аяның сұхбатынан кейін қатты қуандық, себебі осы 2021 жылы қазақтың болмысын түгендеп экранға шығарып жүрген Жансая Көппаева деген замандасымыз айтқан еді. Қашан осы Мұхтар атамыздан сұхбат алады екенбіз? Сонау мұхиттың ар жағында жатыр. Ертең айырылып қаламыз ау. Сұхбат алыну керек еді көзінің тірісінде деп айтқан еді. Кейін мен Америкаға барғанда осы сөзін жеткіздім. Мінекей көп ұзамай Аяның сұхбаты шықты. Мен ерекше алғысымды айтқым келеді. Осындай әдебиет үшін, мәдениет үшін, жалпы қазақ қоғамы үшін өте құнды сұхбат жасағаныңызға рахмет сізге. Иә, жалпы негізі Мұхтар Мағауин бұған дейін де сұхбаттар берді. Бірнеше жыл бұрын Америкада болған кезде, бірақ өте қысқа, 15 минуттық болды. Бірақ 15 минут болса да көптеген тың ақпараттар айтылды. Құнды, бірақ аз. Иә, енді жалпы 2 сағаттан аса тарих жазылды. Келісім жайын айтайықшы, келісу қиын болды ма, қалай болды? Ол кісі үлкен сұхбат бермегеніне 15 жылдан асты. Енді келісім тұрғысынан барлығы сұрап жатыр, өйткені Мұхтар Мағауинмен тілдескісі келетін. Ол кісі енді елден жырақ жүргеніне өз айтқандай 17 жылдан астам уақыт болған екен. Сондықтан қалың оқырман сағынып қалған екен, оны осы әсерінен байқадық. Енді келісімге келетін болсақ, жалпы Мұхтар Мағауин оқыған мектепті мен өзім бітірдім. Ол кісі өзінің немерелерін енді ақшыта тұрды ғой. Ертіп әкеліп, өзі туған өлкесін көрсетуге, ауылға мен мектеп оқып жүрген кездері жиі келетін. Сол кезде маған өзі мектеп бітіретін жылы журфаққа тапсыратын тұста маған бір сөз айтты. Қарағым Ая, сен енді студент болғалы тұрсың, саған мен бір нәрсе ғана айтайын. Бірі, әсіре діншіл болма, қалаға барғанда енді ондай дүниелер көп жүреді. Екіншісі, ешқандай биліктің партиясына кірме деді. Осы ұстаным менің журналистикадағы бір негізгі бір бағдарыма айналды десем болады. Әрине, ұзақ жылдар өткеннен кейін дәл бүгінгідей сұхбатты өзім алғаныма ерекше риза болдым. Енді біз ара-тұра бір шығармашылық байланыста хабарласып тұратынымыз бар. Жалпы, бір сәт, Ая ханым, мен журналист ретінде сұрақ қойғым келіп отыр. Өзіңіз де білесіз, инфо алаңда түрлі инсайт ақпараттар жетеді осыған байланысты. Сұхбат алуға келісім барысында туысқандық қарым-қатынастар қаншалықты әсер етті? Жоқ, ол кісі мен туысқан емеспін. Біз жаңа атап өткендей, біздің мектепте Несіпбек Айтыл бітірген, Мұхтар Мағауин бітірген, сондай бір
мектепті оқып тауысқанмын, ол кісі жаңа айтқандай, ауылға жиі келіп тұрды. Сол мақсатта біздің хат-хабар алмасып тұрды ол кісі. Әдемі, әдемі. Енді әрге жалғастырайық осы сұхбатқа байланысты. Енді ішіне кірейік, иә? Басталды. Үйіне кіріп бара жатқан кезде де видеоны көріп отырмыз ғой. Бірінші Бақытжамал апамыз ұямандаса, содан кейін төр бөлмеден Мұхтар ағамыз кіріп келе жатыр. Осы Америкада болған сұхбаттың анонсын көріп қалған мен. Сонда за кадрой текст дейді, кадр сыртындағы мәтінмен журналист айтып жатқан еді. Бақытжамал апай маған ескертті. Бұл кісі журналистермен өте кірпияз. Бір нәрсе болса тыйып тастау мүмкін, сондықтан қатты қобалжыдым деп журналист айтып жатыр да, қандай сезім болды өзіңізде? Әрине, енді Мағауинмен сұхбаттасамыз дегенде мен мектеп бітіргеннен кейін ол кісіні көрген жоқпын. Ол кісі өткен шетелде жүрді ғой көп жылдары. Мағауин дегенде біздің көз алдымызға мына Дәшті Қыпшақтың даласы, Балбал тастар, Қыпшақ аруы, Шыңғыс хан сияқты үлкен образдар арқылы ол кісіні таныдық та. Сондай бір толқыныста болдым шын айтқанда. Бірақ өздеріңіз көргенде біз үйге ескертпестен камерамен кіріп бардық. Бақытжамал әжеміз ерекше тамағын жасап қуанып қарсы алды. Атамыз шешіліп әңгіме айтсам екен деп өзі бір ерекше бір сондай көңіл күймен бізді қарсы алды. Осындай кішігірім бір кездесуге куә болдық. Әдемі, әдемі. Енді басында да естіп қалдық қой, цензура болмасын, толық бересіндер ме деген секілді, басында да келісім болған секілді. Өзі де айтып өткенде теледидарға көбінде сұхбат бермеймін, өйткені айтқан сөздер кесіліп қалады, ал жазудың жөні бөлек деді. Соған сәйкес бізде сұхбатта ол кісінің айтқан дүниелерін барынша толық қамтуға тырыстық. Осы айнаға тесіз болды ғой, еш кесілген жоқ па? Енді барынша толық қамтуға тырыстық. Екіншісі де бар ғой әлі. Жалғасы бар, иә. Ол жерде жаңа сіз айтқандай, Бақытжамал әжені тілге тиек етіп қалдыңыз ғой. Ол кісі енді Мұхтар атаның жазуына үлес қосқан бірден бір адам. Шайын береді, ана жерде өзімізде көрдік, стилисті болып жүр, шашыңды тара, мынандай көйлек ки деген сияқты. Міне жасы 80-нен асса да, бір әдемі сондай бір өнеге үлгімен көз алдымызда солай бізді қарсы алды. Енді айтып жатырмыз ғой, құрылымына кірейік. Мұхтар Мағауин бірталай әдебиет үшін, мәдениет үшін құнды дүниелерді айтты ғой. Әсіресе әдебиет танушылар, ақын жазушыларды бір дір еткізген бір сәт болған секілді. Тыңдап көрейікші қазір үзіндісін. Осы сәтті қазір естіп отырсыз ғой, көріп отырсыз. Өзінің түртіп алған 40-50 шақты прозаш бар екен. Осы сәтте өзіңіз мен қайда екенмін деген секілді ой болған жоқ па? Кім болуы мүмкін? Негізі енді жазушы ретінде жазушыларды атап өтті деп ойлаймын. Өйткені енді жазушы жазушыларға қарайды ғой. Жалпы бізде қоғамда әдебиетте күнде айтылып жүрген таптаурын болған бір сөз бар ғой, түсінік. Прозашылар жоқ, проза ақсап қалды, кеше өлдеп қалды дейді. Бірақ Мұхтар Мағауиннің осы сөзінен кейін еңсе тіктер әңгіме болды деп ойлаймын. Себебі шынымен де 40-50 қаламгердің бар екен, және олардың ішіне әлденеше классик шығады деп айтты. Яғни бұл үлкен сенім, үлкен баға. Жоқ емес, бізде жақсы мықты толқын қалыптасып жүр. Жаңа журналист ретінде менде сондай бір сенімсіздікпен барған. Қазақ әдебиеті дамымай жатыр. Бүгінгі әдебиетте жүргендер бір еріктілікпен қызмет етіп жүр ғой. Менің ойымша қазақ әдебиетінің болашағы бұлыңғыр шығар деген оймен барғанда, Мағауиннің аузынан осындай бір сенімділікпен, осындай бір бата ретінде болашаққа өзі жазушылар айтып жатыр, бізге артылған бұл бір үміт деген секілді. Әдемі, бізге құпия болып қалды негізі, 40-50 прозашы кейін айтам көрсетем деді, бірақ дегенмен де сіздің Фейсбуктаңыз бір жазбаңда көріп қалдым, Ақберен Елгезекті де кейін айтып қалды деген секілді. Көп жазушыны сұрады, және ол кісінің қолына кейінгі жылдарымна Алтын қыран қоры демеушілікпен шығарған дауыс деген жинақ түскен екен. Соған алғы сөз жазған. Менің ойымша сол кездегі мына Есболын Рахмет, Бақытбек Қадыр, Сафина Ақтай, Темірлан Құлшыбек қойдым. Өзімде осы сұхбаттың алдында сол кітапты оқып шықтым негізінде. Алғы сөз жазған авторлар кім екен деген сияқты. Шын айтқанда болашағынан үміт күтіретін жазушылардың қатары деп әбден айтуға болады. Жалпы негізі бұрын ақын жазушылар қоғамдық істерге белсене атсалысатын еді ғой, соның ішінде Мұхтар Әуезов, Кеншірхан Мұртаза деген сынды. Өзі де айтып жатыр ғой, қаншама мәселелерді көтерді. Жалпы ал қазір осы жақ қалай болып жатыр? Қазіргі жас буын енді салыстырмалы түрде ғой, жас буын, кейінгі буын, сіздер экономика, саясат тақырыбында дискуссия, полемика бола ма осы ақын жазушылардың арасында дәл осы сынды?
негізі көптеген жазушы журналистика бағытында жүр, сондықтан олардың көтермеген тақырыптары жоқ деп ойлаймын. Ал нақты жазушылықпен айналысып, мысалы Мұхтар Адамов секілді де миссиясын адал атқарып, дәл сол іспен айналысып отырғандар некен саяқ, енді түкім көрісі қамы деген сияқты журналистиканың тағы да басқа бағыттарда жүр деп ойлаймын. Ал енді жаңа айтып отырған қаламгерлердің ішінен де мен үміттеніп отырған біраз адамдар бар. Мысалы? Солардың бірі күні кеше өмірден өтіп кеткен Иман Салават болсын. Ғалымбек Елбай деген талантты жазушы өмірден өтіп кетті ерте. Ащы өлім дегенмен де болашағынан үлкен үміт күттіретін жазушының бірі еді. Полемика жағын тағы бір маған қызық болып тұр. Мұхтар Мағауин бірталай есімдерді атады. Енді бізде мәссаған аяқта қарап отырып, тыңдап Мұхтар Шахановты айтып жатыр. Әуезовтің өзіне де бір әңгімесін айтып қалды. Дулат Исабековты айтып жатыр. Одан кейін бір екі күн бұрын көрдіңіздер ме? Мен де толық көрген жоқпын, бірақ шолып шықтым. Дулат Исабековтің де жауабы бар екен ол сөзге. Иә, ақша шықты, иә, осы дүйсенбі күні. Жас буын деп айтып жатырмыз ғой, салыстырмалы түрде. Сіздер бұл үрдіске қалай қарайсыздар? Мінекей аға буын дәл осындай бір сөз таластырып жатыр. Сол сәтте сіздер қалай бағалайсыздар? Бір жағына шығу деген секілді әлде? Бұл енді жазушылардың өзара енді ақиқат жолы ауыр ғой. Сондықтан келіспей жататын кездер болады. Бірақ менің ойымша қызық емес па? Өйткені заман, бір заманда өмір кешкен адамдар ғой. Талай дүниені, талай тарихты бастан кешкен жазушылар. Сондықтан ол жерде бір белгілі бір дәрежеде баға беріп, әңгіме айту енді әркімнің өзінің ырқында. Дегенмен бүгінгі жазушылар, қатарластарымыз, қаламдастарымыз өзіне қажетті дүниені алып жатыр деп ойлаймын, оны жазып та жатыр. Иә, бұндай тартыс әлем әдебиетінде де көп кездескен. Иә, ол енді заманда да мысалы бізде бір сынық үлкен дүние сияқты болып көрінеді. Негізі үлкен жаңағы батыста болсын, шығыста болсын, ондай тайталас әңгімелер. Содан кейін бір айта кетерлігі жаңағы ойымнан жаңылып қалдым. Ойланып алайық. Одан бөлек те маған қызық болған тағы бір тұстары бар. Кітабы аяқтаған екен, иә, кітабын Алтын Орданы аяқтады. Оны қашан шығатыны жайында қазір жарнамадан кейін айтайықшы. Оян. Құрметті көрермен, Мұхтар Мағауинмен, қазақтың ұлы жазушысымен YouTube-та сұхбат шықты, қарап көрсеңіздер болады. Мінекей сол сұхбаттың, көлемді еңбектің авторы Ая Өміртай журналист бүгін бізде қонақта, және ақын Мақпал Мұса. Қайырлы таң, тағы да қош келдіңіздер. Алтын Орда кітабын аяқтадым деді. Осыған қарағанда атамыз әлі тың, иә? Иә, Алтын Орда кітабын аяқтады, 2 жылға жуық уақыт кетті деді. Бұл Шыңғыс хан тарихи деректі роман 7 жыл жазған, 4 томдық. Осыдан кейін енді Алтын Ордаға кірісіп, осы аяқтап шықтым деді. Қазақтың ежелгі тарихы тәмамдалды деп өзі де бір қорытып өтті ғой осы кітапты. Иә, иә. Енді жалпы Мағауиннің еңбек жолын, шығармашылық жолын алатын болсақ, негізінен 3 кезеңнен тұрады. Ол жас кезінде 25 жасында шығарған Қобыз сарыны монографиясы, яғни жыраулар мұрасы өзі зерттеген. Одан кейінгі проза, мына Көкнар бар, Аласапран бар. Үшіншісі ол тарих. Осы 3 бағыттан ол кісі ауытқыған жоқ, осы бағытта жұмыс істеді. Енді атап айтқанымыздай, жаңағы Алтын Орда 2024 жылы өзі бір кезде бас редактор болған Жұлдыз журналында циклды мақалалар есебінде жарияланатын болады. Яғни толыққанды кітап болып бірнеше жылдан кейін шығуы мүмкін. Әзірге журнал Жұлдыз журналында. Жоқ, басылады. 2000 осы журналға шыққаннан кейін басылып шығады. Ақш-та да, Қазақстанда да басылып жатуы керек деп айтты. Тағы да бір мәселе, енді барып көрдіңіз ғой, енді кабинетін барып көрдіңіз ғой, қалай жұмыс істейтін деген секілді. Өзіңіз де айтып жатсыз, осы 3 жолы болды, содан ауытқыған жоқ деп. Қазір де айтып жатыр, мінекей осындай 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 тақырыптарда қалам тербесем деген секілді. Жұмыс істелі қалай өзі? Гений властвует хаосе деген секілді сөздер бар ғой. Енді ол кісі бір мен де жазады ғой. Ең алғашқы машинкасын Қадыр Мырзалимен бірге таңдап алған екен. Ол кісі әлі де қағазбен жазады, содан кейін машинкаға түседі. Бірақ та Түркиядағы үйіне біз барған кезде қоныстанғанына 2 ай ғана уақыт болған. Ол жақта әлі шығармашылық кабинетін жасақтап үлгермепті. Түркияда? Иә, Түркияда, Кемер қаласында тұрады. Негізінен Америкада, менің жазу бөлмем Америкада, ол жақтан да кеткен жоқпын, барып тұрам дегенде айтты. Және бұлай дастархан басында да ұзақ әңгімелестік, сонда айтады, менің бүкіл өмірім айдауда, каторгада өткен сияқты болыпты. Мен өзімді қамшылап,
жазу үстелінен тұрмай, осы 80 жасқа дейін қозғалмай жазыппын дейді. Осы бір сөзі бір ерекше әсер етті. Маған осы сәт қызық журналист ретінде енді өзіңізде білесіз ғой. Болды, аяқталды дегеннен кейін барып қызық әңгіме айтылады ғой. Өмірде қалай екен, әңгімелесу, сырласу болды ғой, қандай тақырыптар болды, қандай тақырыптар қызықтырады екен. Енді көріп тұрғаныңыздай, жалпы жастардың әдебиетіне көбірек үміт артып отыр ғой ол кісі. Және ол кісінің өмір бойы ұстанған бір ұстанымы ол шындық, бүкпесі шындық. Өзіңізде сұхбатта көргендей, біздің жаңағы әдебиетіміз, тарихымыз осы кезеңге дейін, күні кешеге дейін идеологиялық мақсатта насихатталып келді ғой. Сондықтан біз кейбір деректердің анық қанығына жетуде кішкене бұрмаланған тарихтарды, бұрмаланған деректерді оқуымыз мүмкін. Осы тұрғыда ол кісі ерекше бір тың ақпараттармен бөлісті. Сол себепті де бұл оқырман үшін талас тартысты бір сұхбатқа айналды деп ойлаймын. Әдемі. Енді уақыт аяқталып жатыр екен, бірақ дегенмен де мына әңгіме естіп қалдым. Менің мұрағатым Америкада деп айтты, енді кемерде әзір үлгермеді. Америка, сіз барып келдіңіз, көрдіңіз, сырластыңыз, сөйлестіңіз. Ол жақта қанша кітап сонда мұрағат? Жаңағы аңыз болған ең үлкен кітапхананы осы мақпалымызға көрген сияқты. Үлкен шығармашылық, енді лабораториясы ғой жазушының. Сондықтан сол үйді, бақшаны, ол кісінің күнделікті отыратын, кітап оқитын, жазу үстелін, сол кабинетті мен өз көзіммен көріп қайттым. Бұл мен үшін үлкен бақыт болды. Екі қабырға лық толы жаңағы кітап сөресі, жаңа кітаптар өте көп болды. Сонымен қатар рукопись дейміз ғой, жаңағы жазба, қол жазбалар үстелдің үстінде, қаншама одан да басқа кітаптар толып жатты. Сол мұраларды елімізге алдырта аламыз ғой алдағы уақытта? Кейін. Енді ол жазушының өзінің шешеді ғой. Шешімі болар. Енді бұл жерде жазушының жаңағы бүкіл графигін реттеп, байланыстырып, журналистерге жауап беріп отырған Едіге Мағауин деген ұлы бар. Ағамыз кезінде Азаттықта бас директор болған. Ол кісінің де еңбек ерекше негізі. Үлкен жазушының артында тұрған сондай адамдардың еңбегін де атап өткен жөн. Сондықтан сол кісіге қарай бағытталу керек сияқты. Керемет, керемет. Иә, айтып жатырмыз ғой, Аяхан, бұл өте көлемді еңбек, ол тарихта қалатын еңбек. Барып сұхбаттасқаныңызға, осындай жұмыс әзірлегеніңізге сізге алғыс, қазақ халқының атынан, журналистердің атынан. Сіздерге де алғыс, осындай үлкен қызығушылықпен шақырып жатқандарыңыз үшін рахмет. Енді осы тақырыпқа қатысты түрлі ой айтылып жатыр ғой, саналы қоғамда. Менің ойымша пікір саналуандығы болуы тиіс, иә, сыни ойлау деген сияқты. Бірақ дегенмен де қорыта айтқанда ол сұхбат, ол түгелдей бір лекция деп айтуға болады. Жаңа идея, жаңа лекция. Рахмет келгендеріңізге, күндеріңіз сәтті өтсін.